Біздің қазақты оңдырмай жүрген бір қуаныш, бір жұбаныш бар. Оның қуанышы. Елде бір жаманды тауып, ебір адамның бұл өзі қылмаған жаманшылығы шықса, қуанады. Айтады. Құдай пәленшеде бақтасын. О да адамын деп жүр ғой. Оның қасында біз сәулелігісінің бір емеспіз бе? Оған қарағанда мен таза кісі емесім бе деп. Оған Құдай тағала айтып па? Пәленшеден тәуір болсаң болады деп. Е білгендер айтып па? Әйтеуір өзіңнен наданшылық асқан, е жаманшылық артылған кісі табылса, сен жаманға қосылмайсың деп. Жаманға салысып жақсы бола ма? Жақсыға салысып жақсы болады дағы. 100 ат бәйгеге қосылса, мен бәйге алдым деген сөз болса жарар. Алдыңда неше ат бар деп сұрар. Артыңда қалған нешеу деп сұрағанның несі сөз? Мен 5 аттан, мен 10 аттан ілгередім дегеннің несі қуаныш? Ал енді жұбанышы. Жалғыз біз бе? Елдің бәрі де сөйтіп ақ жүр ғой. Көппен көрген ұлы той, көппен бірге болсақ болатта дағы деген сөзді жұбаныш қылады. Оған Құдай тағала айтып па? Көптен қалмасаң болады деп, көпке қақарым жүрмейді деп пе жоғалды, көпке тұзағым жетпейді деп пе? Ғылым, көпке келіп пе, біреуден тарап па? Хикмет, көптен тарай ма, бірден тарай ма? Көпке қорлық жүрмейді, біреудің іші түгел ауырса жеңілтие ме жоғалды, жарымы ауырып, жарымы сау болса жеңілтие ме? Жер білмеген көп адам адасып жүрсе, бір жер білетігін кісінің керегі жоқ бекен. Көп кісі жолаушының бәрінің атының арғаны жақсы ма жоғалды, жарымы арса, жарымысының күйлісі жақсы ма? Жұт келесе, елдің бәрінің түгіл жұтағаны жақсы ма жоғалды, жарымы жартысы аман қалғаны жақсы ма? Осы көп ақымақтың бір ақымаққа несі жұбаныш? Тоқымымыз бен аузымыз сасық болушы еді деген жаман күйеу қалыңдығын жеңіп пе? Көңілін сол сөзі разы қылуға жетіп пе? Ендеше көбіңнен қалма, сен де аузыңды саста бер деп пе?